Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Атырау қаласы Достық ықшам ауданындағы 14-ші үйдің тұрғындары жаңа баспанаға көшіріледі. Олар үшін жаңа үй салынып жатқан мөлтек аудандардан баспана ұсынылды. Алайда ол қоныстың шалғайлығын желеу өткен тұрғындар бас тартып отыр. Естеріңізге сала кетсек, біздің тілшілеріміз қабырғасы қақырап, төбелері жарылып кеткен үйдегі жан төзгісіз жағдай туралы мәселені көтерген болатын. Бұл мәселе шешімін тапты ма? Тұрғындарды тағы да не толғандырады? Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Достық көшесі 14-жүйдің алдында күнде жүйін. Атқарушы билікпен атпасқан тұрғындар райларынан қайтар емес. Олар орталықтағы үйренген орындарынан жылжығысы жоқ. Себебі билік ұсынған жұлдыз ықшам ауданындағы үй облыс орталығына едәуір қашық екен. Қыстың кезі біз қайда көшеміз? Сабақ бар, детсад бар, еше ояқтан екі маршрутпен пересадкамен келу керек. Нені проездойды біз жақында алып отырық. Ол болмайды ғой, біз каждый раз карточкаға ақша салуымыз керек. Төртеуі бірде оқиды. Мына 20 бірде. Үйдің қасында. Маған сол үшін үйдің қасында. Я хотя үй жалдап берсін бізге. Бір үй жалдап берсін де, мынаны бұза берсін. Вот содан кейін уже біз жасаймыз. А так біз ешқайда бармаймыз. Бүгінде 14-ші үйде 14 отбасы тұрып жатыр. Олар бейілші осы арада амалдап шықпақшы. Себебі жоғарыда өздері айтқандай үйренген орталарынан көшкілері жоқ. Соған байланысты тұрғын осы 14-ші үйдің тұрғындары Береке ықшам ауданында тұрғын үйлер біткеннен кейін көшіру мәселесі қарастырылады. Мерзімі келесі жылдың 42 айына деп жоспарлап отырмыз. Тұрғындар бастатқан жұлдыз ықшам ауданындағы үйлерді бізде барып көрдік. 1-2 және 3 бөлмелі пәтерлер қазір көшіп кірсеңізді дайын. Биыл аталған ықшам ауданында жаңа мектеп пайдалануға берілді. Тұрғындарды алаңдататыны бұл жаңа салынған үйлер облыс орталығынан қашықтау. Бірақ атқарушы билік алдағы наурыз айынан бастап бұларға арнайы маршруттар ашылады дегенді айтады. Сол кезде бұл да қалаға тікелей қатынасуға мүмкіндік туатын болады. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазы, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау. Алатаудың етегінде орналасқан Медеу ауданының тұрғындары кешкі самалда терезені ашуға тіпті далаға шығып тыныстауға мүмкіндік жоқ дейді. Оған себеп тұрғын үйлердің ортасында орналасқан типография. Тұрғындардың мәліметі бойынша түрлі химиялық зиянды заттармен жұмыс жасайтын бұл кәсіпорын ауаны улы заттармен ластап отыр. Алуа Махамбет толықтырады. Кешкілік бір мезгіл таудың самалымен тыныстайтын едік. Енді терезені ашуға қорқамыз. Себебі аулада адам төзгісіз қолаңса еш шығады. Тіпті бұл үйіз көзді ашытып тамақты жыбырлатады дейді осы маңдағы үйдің тұрғыны Павел Шутев. Сондай ол соңғы 9 айда өзі бір рет, ал әйелі 3 рет инсульт алған айтады. Оның айтуынша ауаны ластап отырған оның үйіне көршілес орналасқан типография. Бұл типография түрлі химиялық заттармен жұмыс жасайды. Ал қалдықтарды құбыр арқылы сыртқа, ауаға шығарады. Сол кезде далада тыныстап тұру мүмкін емес. Алғашқыда белгілі уақытпен жұмыс жасаған еді. Енді тәулік бойы тоқтамай түтіндеп отыр. Балаларын есіктің ауласында ойнатпақ түгілі, бақшасындағы жеміс жидекті жеуге қорқып отырған тұрғындар мұндай бейберекетсіздікке тосқауыл бола ма деп отыр. Экологиялық кодекс бойынша мұндай мекемелер тұрғын үйлердің арасында болмау керек. Заң жүзінде мұндай нысандар мен тұрғын үйлердің арасы кемінде 100 метр қашықтықта орналасу керек. Себебі кәсіпорын қауіптілігі жағынан 4-ші санатқа жатады. Сондықтан мұнда заң бұзушылық бар. Павел Шутев осы мәселені айтып, құзырлы органдарға бір емес, бірнеше рет хабарласқан, бірақ мардымды жауап ала алмапты. Тек Медеу аудандық санитарлы-эпидемиологиялық станция аталған типографияны сотқа берген. Нәтижесінде бар жоғы 25 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеген кәсіпорын жұмысын одан әрі жалғастыруда. Бұл жауапқа қанағаттанбаған арызданушы тарап, әсіресе қоғам белсенділері сот ісін әрі қарай жалғастыруды көздеп отыр. Мұндағы мәселе әкімшілік тарапынан ешқандай тексеру болмаған. Олар жерді барып көрмеген. Демек өздері осы типографияның жұмыс жасауына рұқсат берген, ал олар халықтың денсаулығына алаңдамайтын сияқты. Бұл істе тағы бір қызықты жайт. Типография иесі Павел Шутевтің өзін сотқа берген. Ол менің арнамысыма нұқсан келтірді және типографияның қомақты табыс табуына өз кедергісін келтірді деп арызданған. Бүгін біз типография өкілдеріне жауап ала алмадық. Ал қалалық қоғамдық денсаулық сақтау департаменті мен Нұр Отан партиясының өкілдері ертең бұл нысанды тексеруге бармақ. Алуа Махамбет, Эдуард Кон, хабар 24, Алматыдан. Ал Ертіс өңірінде ғарыштық мониторинг барысында қатты тұрмыстық қалдықтар жиналған 700-ге жуық орын анықталды. Олардың басым бөлігі ауылдарда орналасқан. Стихиялық полигондарды жою мақсатында жауапты органдар жоспардан тыс
тексеріс жұмыстарын жүргізді. Мамандар қатты қалдықтардың алып үйінділері жергілікті атқарушы биліктің салғырттығынан пайда болды деген байламға келді. Қазіргі таңда бір топ атқамінерде жауапкершілікке тартылды. Ақмарал Есімханова осы өңірден. Пластик, қағаз, полиэтилен, резинке және малтезегі. Ақсу ауылдық аймағына қарасты Алғабас елді мекенінің заңсыз полигонда мыңдаған тонна қатты тұрмыстық қалдық жиналған. Осындай тағы бірнеше ошақ бар. Бейберекет үйінділердің жайлауына тиісті бақылаудың болмауы себеп. Проблема это повсеместная. Бұл тек жергілікті атқарушы органдардың мәселесі емес, баршаға ортақ проблема. Осы жерге көрші ауыл тұрғындары қоқса келеді. Оны бақылайтын учаскелік полиция жоқ. Бүгінде полигонға арналған 2 гектарлық аумақ бөлінді. Бірінші кезеңге 5 миллион теңге бөлінді. Осындай стихиялық жерлер көп ауылдың бас ауруына айналған. Бүгінгі күнге дейін экология инспекторларының шағымнан соң 12 орын жойылды. Тазаланып, қоқыс полигонына тасталды. Ал ескертуді елемеген 19 ауылдық округ әкіміне айыппұл салынды. Кейбір әкімдіктер өздерінің міндеттерін тиісті атқармайды. Осыған орай әкімдіктерге жоспардан тыс тексерісті тағайындалды. Қортындысы бойынша әкімдіктермен 21 нысан жойылды. Егер де департаменттің инспекторлардың нұсқамалары орындалмаса, заңсыз қоқыс орындарын жою бойынша, егер тиісті жұмыстар атқарылмаса, әкімдіктер қатаң жауапқа тартылады әкімшілік. Ендігі мақсат қоқысты жою ғана емес, тұрмыстық қалдықты сұрыптап, қайта өңдеу. Мусора по городу Павлодара очень много. Кирилл Майоровтың орталығы қатты қалдықтардың 11 түрін қабылдайды. Сұрыптап, сығымдаған соң, ішкі нарыққа қайта өңдеуге жіберіледі. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, Ертіс өңірінің тұрғындары күнбегін қоршаған ортаға 700 тоннадан астам қоқыс тастайды екен. Олардың басым бөлігін азық-түлік қалдықтары, сонымен қатар осы тектес қағаз және полиэтилен өнімдердің қалдықтары құрайды. 4 жыл бұрын ашылған бұл кәсіпорында өнім қалдықтарының 1,5 тоннасы күнбегін сұрыпталады. Айта кетейік, қазіргі таңда Павлодар облысында осы тектес 12 сұрыптау орталығы жұмыс істейді. Сдают в основном холодильники, машинки. Сынған тоңастықыш, компьютер, принтер, целлофан, қағаз қабылдаймыз. Қоқысты кәдеге жаратып, қоршаған ортаның тазалығын сақтағымыз келеді. Тапсырушыларымыз бар, бірақ тұрғындардың көзқарасы өзгерсе дейміз. Сала мамандарының есебінше, бүгінде өндірістік өлкенің полигондарында 5,2 миллион тонна қоқыс жатыр. Қатты тұрмыстық қалдықтарды басқару бойынша 35 ауылға арналған нормативтік құжаттама әзірленуде. Облыс орталығында ескі ағаштармен күрес бағдарламасы да қолға алынды. Қазір тұрғындарға қауіп төндіретін шіріген талдар жаппай кесіліп жатыр. Мына ескі ағаштарды, шатырларды бұзып, әйнектерді сындырып тұрған ағаштарымыз түгіл мыналарды кесіп, жинап, бір жақсы подрядчик кездесті, келіп оны істеп, түгіл аяғына дейін аяқтап келді. Эколог мамандар полиэтилен пакеттерінен бас тарту бастамасын көтеріп отыр. Ол үшін ірі сауда орындардың басшыларымен кездесіп, бұл істі кезең-кезеңмен бастау ұсынылмақ. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, Хабар 24, Павлодар облысы. Қарағанды облысының тұрғындары міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің арқасында дәрігерлік көмектің қымбат түрлеріне қол жеткізе бастады. Тек соңғы бір ай ішінде 200 мың адам медициналық тексерістен өтіп, соның көпшілігінен аса қауіпті онкологиялық жүрек қан тамырлары аурулары ерте анықталған. Бұл дерттің алдын алып, науқастың құлан таза айығып кетуіне үлкен мүмкіндік береді дейді абзал жандар. Қанатқақты жобаның тағы бір жаңалығы, сақтандырылған жұрт томографияға тегін түсіп жатыр. Айта кету керек, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына 2017 жылдан бері жұмыс берушілерден 200 миллиард теңге қаржы түскен. Сақтандыру жарнасын төлеуден мүгедек, зейнеткер, көпбалалы отбасы секілді 15 санатқа жататын азаматтар босатылады. Ал тұрақты жұмысы бар тұрғындар табысының 1% қорға аударып отыруы тиіс. Өзін өзі жұмыспен қамтып отырған кәсіпкерлер де бұған мүдделі болуы тиіс. Әзірге жаңа жүйе тек Қарағанды облысында жүзеге асуда. Ал 2020 жылдың қаңтарынан бастап еліміздің өзге де өңірлерінде қолға алынбақ. Жобаның ең әуелі кенді өлкеде іске қосылуы
тегіннен тегін емес. Себебі мұндағы емдеу мекемелерінің жұмысы 100% сандық жүйеге көшкен. Дегенмен сақтандырылған науқастар туралы мәліметті енгізуде бірқатар кемшіліктерде анықталған көрінеді. Кейбір азаматтардың жеке мәліметтері ортақ базаға енгізілмей қалған. Бұл олардың салғырттығынан болып отыр. Сондай-ақ емханаға мүлдем тіркелмегендер, немесе ересек жасына қарамастан төлік құжатсыз жүргендер бар. Өкінішке қарай жаңа жүйе ондай жандардың статусын анықтай алмайды. Қазір осы бағыттағы жұмысты жолға қойды. Бұған қоса Шалғай ауылдарда интернеттің жоқтығы жобаны жүзеге асыруға біраз кедергі келтірді. Бірақ бүгінгі күні ол жерлерге мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында спутниктік антенналар орнатып жатырмыз. Әлеуметтік сақтандырудың бір бөлігі міндетті медициналық сақтандыру. Ол денсаулық сақтау саласына түсетін жүктемені азайту құралдарының бірі саналады. Өйткені денсаулық сақтау саласы мемлекеттік бюджеттен ең көп қаржы бөлінетін секторлардың бірі. Осы ретте халықаралық шолушымыз түрлі елдердің медициналық сақтандыру жүйесін енгізудегі тәжірибелері жайлы толығырақ біліп қайтты. Үздік медициналық сақтандыру жүйесі қалыптасқан елдердің бірі – Германия. Халықтың бәрі полиспен қамтылған. Тұрғындардың дені мемлекеттік касса қызметін қолданады. Полиске ай сайын жалақының 16% аударылып отырады. Тең жартысын жұмыс беруші төлейді. Ал екі қолға бір күрек таппай жүргендер үшін қаржы мемлекет қазынасынан бөлінеді. Елде сондай-ақ жекеменшік медициналық сақтандыру да бар. Оны таңдаған адам полисіне ақшаны өз аударады. Сомасы сол адамның жасына, денсаулық жағдайы мен мамандығына байланысты. Мәселен, такси жүргізушісінің топ-менеджерден жалақысы аз болса да, ол жекеменшік сақтандыру үшін екі есе көп төлейді. Себебі кәсібі қауіпті саналады. Мемлекеттік сақтандыруым бола тұра ештеңеге алаңдамаймын. Дегенмен де оларға қымбат көзілдірік немесе тіс протезін жасап бер деп айта алмайсыз. Десе де тиісті медициналық қызметтің бәрі көрсетіледі. Тоқетерін айтқанда ауырсам дәрігерлердің мені емдейтініне еш күмәнім жоқ. Оңтүстік Кореяда медициналық сақтандыру жүйесімен халықтың 97% қамтылған. Қызметкер жалақысының 3%-ын полисіне аударып отырады. Оның тең жарымын жұмыс беруші төлейді. Ауырған жағдайда науқас шығындардың 20-30%-ын өзі жабады. Қалғаны мемлекеттің мойнында. Ал сирек кездесетін дерт немесе ісік секілді күрделі ауруға шалдыққан адам емделу ақшасының тек 5%-ын ғана төлейді. Қалған 95%-ы сақтандыру есебінен жабылады. Артықшылықтар жайлы айтатын болса, оңтүстік Кореяда бір ғана сақтандыру компаниясы бар. Ол міндетті медициналық сақтандырудың мемлекеттік корпорациясы. Қордағы қаржыны бөлімен корпорацияның өзі айналысады. Бір ғана бақылаушы ұйым болғандықтан қор мен оның қаражаты тиімді басқарылады деп ойлаймын. Жапонияда медициналық сақтандыру жүйесі шамамен 60 жыл бұрын енгізілген. Мемлекет әлеуметтік мәртебесіне қарай науқастың емделуі мен дәрілеріне кететін шығындардың 70-90% өтейді. Жергілікті жүйенің басты ерекшелігі теңдік қағидаты, яғни барлық клиника мен ауруханаларда көрсетілетін қызмет үшін бірдей баға белгіленген. Соның арқасында кезінде күншығыс елінде медициналық мекемелер арасындағы бәсекелестік артқан екен. Жұлдыз Атагел Дива, хабар 24. Жахан жаңалықтары. Филиппиннің оңтүстігінде 6,5 балдық жер сілкінісі болды. Салдарынан 3 адам ажал құшып, тағы 8-і жараланған. Опырылып құлаған ғимарат үйінділерінің астында адамдар қалуы мүмкін деген болжам бар. Іздестіру құтқару операциясы жалғасып жатыр. Зілзала ошағы Давао қаласына жақын жерде орналасқан. Салдарынан шаһардағы мектептер уақытша жабылған. Біраз мекемелер де жұмыс істемей тұр. Негізі осы аптада ғана өңірде 6,5 балдық жер сілкінісі болған еді. Ол кезде бір адам көз жұмып, 40-тан астамы жараланған еді.
Оңтүстік Кореяда үкіметтік емес ұйымдар Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінен Корея Халық Демократиялық Республикаға қарсы санкцияларын алып тастауды талап етті. Белсенділер жиналысы Сеулде өтті. Олардың пікірінше қауіпсіздік кеңесінің шешімдері әділетсіз және тек державалар күшін көрсете алады. Өйткені зымыран сынақтарды солтүстік Корея ғана емес ақш пен Қытай да жүргізеді. Бейбіт темір жолы қозғалысының жетекшісі Чон Сон Хи Корея Халықтық Демократиялық Республикасына қарсы санкциялар елдің ядролық сынақтар кезінде пайда болғанын еске салды. Алайда қазір белсенділердің айтуынша, Пхеньянның бұл әрекетті жалғастыратындығына ешқандай дәлел жоқ. Сондықтан шектеулерді алып тастау керек. Бейбіт темір жолы қозғалысында санкциялардың алынып тасталу қандай табысқа әкелетінін де есептеді. Оңтүстік және солтүстік Корея ынтымақтастығының экономикалық тиімділігі жылына 8 миллиард доллар Белсенділер мұндай нәтижелерді екелдің темір жолдар қосылатындығымен байланыстырады. Солтүстік пен оңтүстік тұрғындарын ортақ мәдениет, жақсы еңбек сапасы байланыстырады. Оңтүстік кореялық кәсіпкерлер төмен салықтар, жерді жалдау ақысы және ыңғайлы жер логистикасы арқасында Корея Халықтық Демократиялық Республикасына инвестиция салуға дайын екен. Біз үкіметтен Америкадан санкцияларын алып тастауды талап етуіміз керек. Прокурорлық реформаларға байланысы наразылық акциясына 1 миллионнан 2 миллионға дейін адам жиналды. Ал солтүстік пен бейбіт бірігуге арналған шеруге 100 мың адамда шықпайды. Адамдар үкімет тырысып бағуда күте тұрайық дейді. Алайда күте тұрсақ бұл Мун Чжэ Ин үкіметіне көмектеспейді. Сонымен бірге 1 миллион адамды немесе кем дегенде 500 мың адамды Кымгансан курортын және Кысон индустриалды кешенді ашу темір жолдарды қосу үшін жинайық. Содан кейін Мун Чжэ Ин тыңдап әрекет жасайды деп сенемін. Ақыш биыл осымен үшінші рет базалық мөлшерлемені төмендетті. Енді ол бірде 75% құрайды. Мөлшерлемені 25 базалық пункті төмендету ақыш экономикасына қолдау көрсету мақсатында жасалған. Федералды резерв жүйесі өкілдерінің мәлімдемесіне сай, мұндай қадам инфляцияны көзделген 2% деңгейге жақындатуға мүмкіндік туғызады. Монетарлық саясатты бәсеңдету құрама штаттардағы экономикалық белсенділіктің өсіміне септігін тигізеді. Сонымен қатар қуатты еңбек нарығының қалыптасуын қамтамасыз етеді. Германияда электронды темекінің саудасы құлдырап кетті. Сарапшылардың айтуынша, ақышта болған оқиғалардан кейін немістер оны сирек сатып алатын болды. Еске салып кетсек, 34 америкалық электронды темекінің кесірінен 34 кісі қайтыс болған. Германияда ондай оқиға тіркелген жоқ. Бүгінде елде 2,5 миллион адам электронды темекіні тұтынып жүр. Осындай өнімді сататын 3000 сауда орны бар. Олардың жылдық айналымы 570 миллион еуроға жетеді. Алайда дүкен үйлерінің айтуынша соңғы кезде табысы күрт азайған. Ал дәрігерлер вейптарға қатысты сақ болуға кеңес беріп отыр. Себебі олардың денсаулыққа әсері әлі толықтай зерттелмеген. Германияда электронды темекіге қатысты нақты ережелер бар. Олар ақш пен салыстырғанда едәуір қатал. Біз электронды шылымның зияны кәдімгіден гөрі аз деп санаймыз. Алайда вейп шегетіндерді және оның денсаулыққа әсерін ұзақ мерзінде бақылаған жоқпыз. Сол себептен оның денсаулыққа зияны жоқ деп айтуға болмайды. Өзге де ақпараттар Талдықорғанда. Түбі бір түркі жұртының ұлттық өнерін ұлықтаған өнерпаздар бас қосты. Мәңгілік елдің Мәңгілік сарыны атты халықаралық фестивальға Түркия, Татарстан, Моңғолия, Якутия, Өзбекстан, Қырғыз Республикасы сынды 9 мемлекеттің өкілдері қатысып жатыр. Бауырлас елдің өнерпаздары осыған дейін өз ұлтының төл туындыларын орындаса, бүгін қазақ халқының дәстүрлі әндері мен құрманғазының күйлерін шертті. Шара барысында сан ғасырдың сүзгісінен өткен дәстүрлі музыка жанрларының барлығы да қамтылды. Сөйтіп, текті өнерді кие тұтқан көрермен қауымның құлақ құрышын қандырып, ерекше әсерге бөледі. Өнер иелері концерттен бөлек өзара әріптестік байланыста орнатпақ ниетте. Ма
мақсаты жана бүткіл түркі елдеріне қазақтың дәстүрлі әнін соларға жеткізу, солардың арасында кеңінен насихаттау. Келген қонақтарымыз үш күн бойы біздің Саз колледжінде студенттермен кездесіп, өздерінің өнерлерін көрсетіп, бір-бірлерімен жана тәжірибе алмасуда. Айта кетейік, биыл өңірде осындай 10 шақты ауқымды шара өтті. Оның ішінде суретшілер симпозиумы, этнофестивальдар мен архивтің 100 жылдығына арналған конференция да бар. Жалпы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында облыста 200-ден астам жоба жүзеге асты. Әзірге айтарымыз осы, 9:00-де қайта қауышамыз.